түркістан облысының әкімі кезекті жеке қабылдауын өткізді еркін форматта өткен қабылдауда азаматтардың барлығы бұл жолы жеке мәселелерін көтерді баспана мәселесін көтеріп келгендер болды әлеуметтік көмек сұрап кәсіп ашуға қолдау сұрады енді бірі жұмысқа орналастыру жайлы айтып келді баспанасының апатты жағдайда болуына байланысты берілген үйін кеңейтуге көмек сұрағандар да болды тағы бір тұрғын кәсіпкерлер тарапынан берілген үйін ауыстырып беруді өтінді аймақ басшысы жеке қабылдауға келген азаматтардың мәселесін сала мамандарымен бірге қарап заң аясында әрекет ету туралы нақты тапсырмалар берді сұрақтар жан жақты қаралып заңдылығына қарай шешіледі айта кетейік облыс әкімінің жеке қабылдауына жазылуда түркістан облыс әкімі аппаратының өтініштерді қарауды бақылау бөлімі жүргізеді